Қытайлық екі азамат қар құрсауында қалып қойды. Оқыс оқиға Қарағанды облысында болған. Таңғы уақытта 112 қызметіне қар құрсауында қалып кеткен азаматтар туралы хабарлама келіп түскен. Олар жолды қысқарту үшін басқа бағытқа бұрылған. Осылайша шетелдік азаматтарды Қарқаралы ауданының Аққора ауылынан 15 шақырым жерде тапты. Құтқарушылар автокөлікті таш жолға дейін сүйреп, аудан орталығына дейін жеткізді. Қазіргі таңда қытайлық екі азаматтың жағдайы тұрақты, медициналық көмек қажет емес.